Армыстар, ТДК 42 телеарнасының тікелей эфирінде күндізгі жаңалықтар студияда Ернар Әділбекұлы. Көлеңкелі алкоголь өнімін бақылауға алу ұсынылды. Ел нарығында 21 алкоголь өнімдерді өндіруші бар болса, олар өз қуаттылығын толық көрсете алмай отыр. 20 миллион литр алкоголь ішімдіктерін шығару мүмкіндігі бола тұра 4,5 миллион литр өндіреді екен. Сенаторлар бұл көрсеткішті көлеңкелі өнімнің жүзеге асып жатқанын байланыстырады. Парламент сенаты этилспиртімен алкоголь өнімінің өндірілуін және айналымның мемлекеттік реттеу туралы заң жобасын талқылап қабылдады. Заң жобасының басты жаңалықтарының бірі күшті алкоголь өнімдерін сату уақытын шектеу болып отыр. Яғни құжатқа сәйкес мейрамханаларды, дәмханалар мен барларды қоспағанда кешкі сағат 21-ден бастап келесі күнгі 12-ге дейін жұмыс және демалыс күндерін бөлінбестен күшті алкоголь өнімдерін сатуға тыйым салынады. Бұл негізінен 30 градустан жоғары болатын спирттік ішімдіктерге байланысты. Ал күштілігі бұдан төмен алкогольдерді сатуға бұрынғыша түнгі 23-тен таңғы 8-ге дейін тыйым салынады. Сенаторларды заңсыз өндіріп жатқан алкоголь өнімі алаңдатты. Бүгінде ел нарығында 21 өндіруші бар. Қуаттылығы 20 миллион литр бола тұра, олар статистика көрсеткенде 4,5 миллион литр алкоголь өндіреді. Яғни арақ шарап өндіру көрсеткіші 25%-ға жетпей отыр. Олай болса олар қалай тиімді жұмыс істеп отыр? Қалай олар банкротқа ұшырамай отыр? Әлде сол басқа айтайық сол өндіріс потенциалын 100% пайдаланғанын басқа жолмен жасап отыр ма? Сіздер есепке алынбайтындай. Зерттеу жасаған кезде көріп отырмыз, әрине мына 23% көрсетіп отырғаны, көбісі 5-6-ау вообще убыткісін көрсетіп отыр. Бірақ нарықты көріп тұрмыз, қанша шыны арақтар, қанша түрлері де сатылып жатқаны. Сондықтан бұл явно түнде шығаратын, көлеңкелі ретінде шығаратын бұл өндіріс. Сондықтан біраз осы өзгерістердің бәрі осы көлеңкелі нарықтан шығару үшін енгізіліп отырмыз. Ішімдік ішуден алға шығып кеткен қазақстандықтарды ашы судан арылту жолын іздеу қажет дейді депутаттар. Денсаулық сақтау ұйымының жүргізген зерттеуіне байланысты спирттік ішімдіктер тұтыну деңгейі жөнінде біз 188 елдің арасында 34-ші орынға иеленіп біз. Бәсекеге қабілетті 30 елге жақын қапыз бүгінде. Әр адам жылына 11 литр арақ тұтынады екен. Осының межесін 34-ші емес, 150-ші орынға баруға үшін не істеу керек? Сондай жоспарлар бар ма елімізде? Қаржы министрлігі болса, бұл проблеманы шешетін денсаулық сақтау министрлігінің арнайы бағдарламасы бар деп ақталып, атауын шатыстырып әлек болды. Әрине бар, бұл мәселелер әртүрлі әр бағдарламаларда көзделіп отыр. Мысалы 2010 жылда қабылданған мына саламатты Қазақстан бағдарламасында бұл қарастырылған. Айта кетейік, жаңа заңнамада білім беру орындарынан 100 метр қашықтыққа дейін арақ шарап сатуға тыйым салу кедергісі алынып тасталды. Әсел Мәбілдинова, Ғайзат Оспанов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Орал қаласының автокөлік жолдарында дыбыстық жолақтар пайда болды. Жүргізушіні жылдамдықты шектеп, қырағылық танытуға шақыратын жолақтар әзірге ең маңызды деген Шолохов даңғылы жолына қарына орнатылып отыр. Термопластикадан жасалған жолақ автокөліктің қауіпті аймақта таяғанын дыбыстық белгілері ескертетін болады. Основное, значит, предназначение этих шумовых полос. Алдағы жылдары республикалық маңызға ие Самара, Шымкент, Орал, Атырау тас жолдарында осындай дыбыстық жолақтарды орнату жоспарланып отыр. Оның көмегімен жүргізуші қауіптің алдын алып, көлік көп жүретін жолдарда жылдамдықты дер кезінде азайтатын болады. 2014 жылдың 6 мамырынан бастап Қазақстан Республикасы заңнамалық актісінің кейбіріне өзгерістер енді. Енді қорғануға арналған азаматтық қару категориясына газда травматикалық қару мен шолақ мылтық жатпайды. Аталмыш қару түрлерінің иелері 2015 жылдың 1 қаңтары мен 31 желтоқсан аралығында травматикалық мылтықтарды тапсыруы тиіс. 2016 жылдың 1 қаңтарынан бастап травматикалық қаруды ұстаушылардың қылмыстық жауапкершілікке тартылатындығын ескертеміз. Қорғану мақсатында тек газды және электрлі қаруларды ұстауға рұқсат етіліп отыр. Заңнамадағы тағы бір өзгеріс, бұрын тегі сұңғылы қару мен шолақ мылтықты екеуден артық ұстауға тыйым салынса, енді аталмыш қару түрлерін 5-5-тен иеленуге рұқсат берілмек. Ағымдағы жылдың 30-шы қыркүйегіне дейін қару ұстауға рұқсаты барлардың барлығы бірде сейфтерге дабыл орнатуға міндеттеледі. Қару жарақты сақтау ережесіне енген жаңа өзгерістерді бұзғандарға әкімшілік айыппұл салынатын көрінеді. Қазіргі таңда еркін түрде заңсыз қаруды тапсыру акциясы өтіп отыр. Қала тұрғындарын заң жүзінде тіркелмеген қару болған жағдайда ішкі істер басқармасына тапсырып өз сыйақысын алуға шақырамыз. Ал травматикалық қарулар тіпті рұқсат болған күннің өзінде заңнамадағы өзгеріске сәйкес түгел тапсырылуы керек.
Батыс Қазақстан облысты қазақ драма театрында Қазақстанның батыс аймағы көркем сурет және қолөнер шеберлерінің алтын қайық сайысының көрмесі ашылды. Қазақстанның төрт облысы кіретін дәстүрлі шараға батыс аймақ суретшілері мен қолөнер шеберлерінің түрлі жанрдағы жұмыстары қойылған. Мұндай көрмелер Ақтөбе, Атырау, Ақтау қалаларында да ұйымдастырылатын болады. Сайыс барысында әр облыстан ең таңдаулы жұмыстар іріктеліп, алтын қайық сайысының жеңімпазы жыл соңында марапатталмақ. Жер үйі қоғамдық қоры және жеке кәсіпкердің ұйытқы болумен дәстүрлі түрде жыл сайын өткізілетін алтын қайық көрмесіне Ақтөбе, Атырау, Ақтау және Батыс Қазақстан облысының суретшілері мен қолөнер шеберлері қатысады. Қазақ драма театрында өткізіліп отырған көрмеге тек Орал қаласының өнергелері қолынан туындаған 50-ден астам жұмысы арнайы құрылған комиссиямен таңдалып, көрермен назарына ұсынуға лайық деп табылыпты. Өнер иелерін жақындыра түсіп, жас дарын иелерін анықтауды көздейтін шараға өз туындыларын кез келген адам ұсына алады. Жас ерекшеліктері не ешқандай шектеу жоқ. Бүгінгі көрме деген жыл сайын өтіп тұратын мана іріктеу көрмесі деп айтамыз. Уже үйреншікті болып қалды біздің қалаға жалпы. Уже кісілерде бірталай үйреніп қалды. Жастар көбірек болса деген ойда істелініп жатқан не, енді былай шынымен алған бағытта ол деген жас болып тұрып бірден келе қоятын нәрсе емес қой, ол деген тәжірибе. Әр өңірден іріктелген жұмыстар финалға жолданып, гран-при иегері алтын қайық жүлдесіне қол жеткізеді. Естеріңізге саламыз, былтыр және оның алдыңғы жылы бас жүлде жерлесімізге бұйырған болатын. Екі жыл қатарынан бірінші орынды қанжығаға байлаған өнер иесі биылғы байқауға өзінің мұрасындағы Қобыз және Лариса туындыларын тек алтын қайық көрмесін қолдау мақсатында әкелген көрінеді. Жастарға жол беру қажет, дейді кейіпкеріміз. Жастар деген істесін деген ойменен қатысқым келген жоқ. Ол деген мен жыл сайын ала берем деген ондай нем жоқ, батылым жоқ. Дегенменен мына енді әр художниктің алдында бір мақсат болу керек, өсем деген, бір жақсы жұмыс жазам деген, жасайын деген. Сондықтан енді мен сәттілік тілеймін осы жобаға. Көрменің ашылу салтанатында дарынды өнер иелері мен жас таланттардың ашылуына септігін тигізіп жүрген тұлғалар арнайы алғыс хаттармен марапатталды. Дина Арзали, Алтынбек Майкенов, Рустам Жумашев, ТДК, ақ телеарнасы. Балалардың құқығын қорғау күні аймақтағы шаңырақ жасөспірімдер үйінде де атаусыз қалмады. Әлі аяқтан тұрып үлгермеген балалар үйінің түлектеріне арналған мекемеде отбасын құрып балалы шағалы болып отырған жандар да өмір сүруде. Оларға осы мерекені жоғары деңгейде атап өтуге кәсіпкерлер мен атқарушы орган қызметкерлері атсалысып құттықтау тілектерін білдірді. Шаңырақ үлкен өмірге қадам басқанымен әлі аяқтан тұрмаған жасөспірімдердің қорғаны. Бүгінде 100 орынға лайықталған мекеме қабырғасын мекенеткендер саны ұлғайып отыр. Бүгінгі күнде шаңырақ жасөспірімдер үйінде 115 бұлыңғы балалар үйінің тәрбиеленушісі тұрып жатыр. Оның жаңа 27-сі отбасын құрғандар, 17-сі жаңғыз басты аналар, 23 жоғары оқу орнында оқитын студенттер, сол жаңа семейінде отбасын құрған отбасылармен бірге қазір 70-ден астам кішкентай балдар тұрады. Балаларға мейрамның көркін қыздырып, нағыз қуаныш сыйлаған тосын сый сайқы мазақтар мен ойыншықтар және тәттілер жайылған дастархан болды. Қалада әкімдіктің ұйымдастыруымен игі істер уақыты деген кереметте акция өтіп жатыр. Оған бәрімізде қатысуымыз керек. Сол арқылы балаларға деген жүрек жылуымызды сыйласақ деймін. Биылғы жылы жасөспірімдер үйіндегі 12 жасқа еншісін беріп, жаңа баспана алып беру жоспарлануда. Ал өткен жылы қорғансыз жасөспірімдердің 40-ына пәтер кілті табысталған болатын. День защиты детей, конечно, это здоровье, чтобы... Менің үш балам бар, өзіміздің үйіміз болғанын қалаймын әрине. Мемлекеттің көрсетіп жатырған қамқорлығына ризашылығым зор. Адамзат ұрпағын жалғастырушы келер ұрпақтың қамын ойлап, қолдан келгенше құқықтарын қорғау қоғамның міндеті. Себебі елдің ертеңгі тізгінін ұстар жастар, ерім дейтін елдің қамқорлығымен, елім дейтін жандарға айналары хақ. Эльмира Рахмешова, Айболат Жағыппар, Александр Гравлев, ТДК, ХРГК, телеарнасы. Құрметті телекөрермендер, тілшеріміздің осы сағатқа әзірлеген ақпараттары осындай. Қызықты мәліметтеріңізбен 2691 11 телефоны арқылы бөлісе жүріңіздер. Жарқын күндерде жолыққанша.